Ассалаумағалейкум. Сөзсіз отандық өнімді қолдауымыз керек. Алайда сатып алып қолдап жүрген қазақстандық тауарлар бәсекемен бетпе-бет келуге қауқарлы ма? Сапа өресінің өлшемі қандай болу керек? Бұл аясы кең тақырып. Біз осы тақырып төңірегінде Қазақстандық сапа және инновациялық менеджмент ұйымының президенті Азат Абдрахмановпен сұхбаттасамыз. Рұқсат па? Келіңіз. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз. Сапа менеджменті деген ұғым бар. Бұл ұғымды басқасы сіз өте жақсы түсінесіз. Жалпы біздің қазақстандық кәсіпкерлер осы дүниенің мән маңызын қаншалықты терең түсініп отыр? Бұл өте жөнді сұрақ. Себебі қазір соңғы жылдары бізде Қазақстанда өте жаңа өндірістер шығып жатыр, жаңа өнеркәсіптер ашылып жатыр, сапалы өнім шығып жатыр, қызмет көрсетіліп жатыр, бірақ өкінішке орай көп басшылар осы жерде тек технологияға көңіл бөліп, сол сапа мәселелеріне көп көңіл бөлмей жатыр. Қазір айта келсек, сапа деген сөз ол тек қана өнімнің сапасы емес, қызметтің сапасы емес, ол бүкіл компанияның сапасы. Ол сапа жүйесі болу керек. Ал сапа жүйесі деген сөз ол тек қана әркімнің түсінігімен емес, оған қажетті халықаралық стандарттар бар. Сол мына басқару жүйесі, оның мағынасы өте зор. Сондықтан сіз егерде айтатын болсаңыз, біздің кәсіпорын осындай халықаралық стандарттар бойынша, мысалы ISO 9000 сериясы стандарттармен істеп жатыр десе, онда көп адам әр мемлекеттен қай өндірістен болсын бірін-бірі жақсы түсінеді. ISO-ны емденудің өзі қазіргі әлемдік деңгейде үлкен бір сапаны білдіре ме? Әлде одан да өзге бағалаулар бар ма? Біз айтамыз ғой, мына өндірісті реттеу. Қазіргі жағдайда мынау ISO-ның 9000 сериясының стандарттары бұл тек қана өндірісті реттеу мәселесі. Ол әлгі көшбасшылық емес. Ол алдыңғы қатардағылар емес. Ол жай қазіргі мысалы мамандардың жоғарғы білімдері бар болса, сол сияқты болып түсіну керек. Ал алдыңғы қатардағы компаниялар мысалы, олар өздерінің стандарттарымен жұмыс істейді. Олар мысалы анау жаңағы көшбасшылыққа жету үшін үздік модельдері деп айтуға болады. Өздерінің биігі бар. Өздерінің стандарттары бар деген сияқты. Сондықтан ол талаптарды күнделікті, мысалы тұтынушылардың талаптары артып келе жатыр, бәсекелестік артып келе жатыр, жаңа ақпараттық технологиялар келе жатыр. Соған байланысты сол әртүрлі тәсілдерді пайдаланып, инновацияларды пайдаланып, сол алдыңғы қатарға шығу керек. Сондықтан ол біздің Қазақстанға келген әрине бұл ISO-ның стандарттары пайдалы. Бірақ келешекте сол әр мысалы кәсіпорын өзінің халықаралық деңгейге жетуін ойлау керек. Инновация деген сөзді көп қолданамыз. Түрлі салада инновация енгізіліп жатыр, озық технологияларды әкеліп жатырмыз деп мысалы айтамыз, ал шын мәнінде сол біздің қазақстандық инновацияның деңгейі, сапасы қандай? Сіз маман ретінде не айтасыз? Қазіргі жағдайда біз айтатын болсақ, инновациясыз ешқандай бизнес, ешқандай өндіріс мүмкін емес. Бірақ осы жағдайда да бізде әлі дұрыс түсінік тумай жатқан сияқты. Себебі, мысалы, айтады кәсіпорында бір инновациялық жоба бар дейді. Екінші инновациялық жоба бар дейді. Ол мүлдем дұрыс емес. Ол инновациялық мәдениет болу керек кәсіпорында. Инновациялық саясат болу керек, инновациялық стратегия болу керек. Әр адам, әр қызметкер өз орнында сол инновацияменен қолданып, өзінің жұмысын солай қою керек. Сондықтан ол күнделікті. Инновация дегеніміз не? Ол бір идеяны, жаңалықты іске асыру. Сондықтан күнделікті ізденіс деген сөз ол. Соған байланысты осыдан бірнеше жыл бұрын мына Финляндия республикасында жақында ғана өзіміздің президентіміз барып кетті. Сол елде үлкен жоба құрылды, сапалы инновация деген. Сондықтан бұл ненің бәсекелестік, бұл конкурстың сондай өзінің мағынасы зор болғаннан
содан бері бірнеше жылдың ішінде 15 мемлекеттің өкілдері кәсіпорындары қатынасатын болып, бұл халықаралық бәсекес болып кетті. Сондықтан менің бүгінгі айта кетерім осыған байланысты біздің инноваторлар сол көп халықаралық тәжірибеден үйрену керек. Сол инновациялардың мағынасын түсініп, біз бірігіп осы күндері ұлттық кәсіпкерлер палатасы менен жобалап жатырмыз. Кәсіпкерлерге қалай жәрдем беріп, соларды мүмкіндік болса халықаралық деңгейге шығып, халықаралық жаңа жарыстарға қатынасып, осы біздің инновациялық сана сезімді арттыру жөнінде үлкен жәрдем беріп, сөйтіп жатыр. Біз қай мемлекетке қарап бой түзеуіміз керек сапа мәселелері бойынша? Әрине, біздің еліміз, біздің мемлекетіміз Европа мемлекеттеріменен қарым-қатынас жасап жатыр, бірақ дегенменен біздің тамырларымыз Азияда жатыр. Сондықтан мына қарап көретін болсақ, біздің көрші мемлекеттер, мысалы Қытай Халық Республикасы соңғы 30 жылда өте қатты дамып келе жатыр. Мысалы, соңғы 40 жылда Сингапур, Индия, Вьетнам деген сияқты. Олар да сол бұрынғы қалыптасқан жаңағы нарықты экономика болмады, бірақ соған келіп отырып, көп жетістіктерге жетіп отыр. Сол себептен біз қазір Азияға көңіл аударып, сол Азияның бизнесінің, мемлекеттерінің, саясатының жетістіктеріменен танысқанымыз жөн деп ойлаймын. Сол себептен, мысалы, қалай қойылған, басқару жүйесі қалай қойылған, сапа жүйесі қалай қойылған, соның барын қарап көретін болсақ, бізге үйренетін өте көп жағдай бар. Мысалы, өздеріңізге мәлім, Қытай Халық Республикасында бүкіл дүниежүзілік брендтерді шығара бастады. iPhone, Toyota, Mercedes, басқа да жағдай. Қазір олар саясатын өзгертіп отыр Қытайда. Олар өздерінің брендтерін шығарып жатыр қазір. Енді олар осыған көңіл бөліп жатыр. Бізде Қазақстанда мүмкіндік болса қазір сол өзіміздің Қазақстанның кәсіпорындың шығарып жатқан өнімдерін әйгілеп, соларды халықаралық деңгейге шығарып, халықаралық деңгейде танымал болғанына күш салуымыз керек деп ойлаймын. Әңгіме Азия дегеннен шығады. Азияның сапа конгресі алғаш рет біздің елде өтті биыл. Өз басыңыз қандай ой түйдіңіз? Азияның конгресстерінің бір ерекше жері, бұл жерде мүмкіндік болса жаңағы жастарға мүмкіндік жасау. Жас мамандарға, жас ғалымдарға, айта келсек, университеттің студенттеріне дейін қатынасуға мүмкіндік береміз. Сондықтан биыл бізге өте қуанышты болды. 200-дей адам 18 мемлекеттен келді, соның көбі жас мамандар. Сондықтан мен айтарым, біздің Қазақстанда да сондайға көңіл бөлуіміз керек. Өйткені осы сапаны, сапалы өнім шығару, бәсекелестікке жету жастардың қолында болу керек. Қазіргі жастар соны игеріп алатын болса, келешекте солар біздің экономиканы басқаратын мамандар болады деп ойлаймын. Сондықтан университеттерден бастау керек қазір. Сапа мамандарын дайындайтын университеттердің сапасы қандай? Сапа жүйесін айтатын болсақ, қазіргі жағдайда көп университет экономисттер дайындайды, технологтарды, инженерлерді дайындайды, құрылысшыларды дайындайды, бірақ сапа жүйесіне маман дайындамайды ешкім. Стандартизация, сертификация деген мамандық бар, бірақ олардың дайындығы мына сапа жүйесіне келмейді. Сондықтан әрине ол мәселелер өте күрделі, университеттерде жақсы сапалы оқытушылар жетіспейді, оқулықтар жетіспейді, оларда технологиялар жетіспейді. Сондықтан бұл жерде шешетін мәселе көп. Уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Алдағы жұмысыңызға табыс тілеймін. Сау болыңыз.